Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Асылбек Нұртас, номер 2 шағын орталықты орта мектебінің 7 сынып оқушысы. Менің ғылыми жобамның тақырыбы ұлтын ұлағаттаған ұлы тұлға Ахмет Байтұрсынұлы. Менің зерттеу жұмысымның өзектілігі болашағына арнап өлмес мұра қалдырған ақынның өлеңдерін рухани түрде жеткізу. Зерттеуімнің мақсаты ойы оянып, санаға сана қосып, жастарға үлгілі тәрбие мен білім беру. Өз кезінде қазақтың аханы деген мәртебелі атқа ие болған Ахмет Байтұрсынұлы сіңірген ұлан-ғайыр еңбегі әр салада көрінеді. Мәселен, ол ең бірінші қазақ балаларына әріп тануды үйреткен. Екіншіден, ол ірі публицист, қоғам қайраткері. Үшіншіден, өнер иесі ақын, қазақ тілін ғана емес, әдебиетті де зерттеген ғалым. Және халықтың сауатын ашып, хат тануға көмектескен. Ұзақ ғасырлар бойы қолданыста болған араб жазуларын халық тез үйренсін деп әрі жаппай бәріне жаттатып шыққан. Бірақтан да оған оқығысы келгендердің ақшасы жетпей, кейбіреулері қалып қалған. Және де Ахмет Байтұрсынұлы араб әріпбиін шығарып, кейініректен оған балалар үйренісе алмағаннан кейін 1912 жылдан бастап қолданысқа енгені белгілі. Оны үйрене алмағаннан соң Ахмет Байтұрсынұлы 24 әріптен тұратын бір дәйекше белгісі болған. Ол Ахмет Байтұрсынұлының өзінің жеке әліпбиі болған. Ол өзі шығарған әріптерімен, яғни осы қазіргі қазақ тілін ойлап тапқан. Ахмет Байтұрсынұлы халықтың осыншама аянышты халге түсуін, және де ол Ахмет Байтұрсынұлы халықтың осындай күйге түсуін, мұң-мұқтажын, әртүрлі нәрселерін зерттеген. Ахмет Байтұрсынұлы қазіргі таңдағы осы біздің қазақ тілімізді құрметтеп, ойлап тауып сақтаған. Ахмет Байтұрсынұлы көп жағдайды тура жеткізіп, тура айқындап айтқан. Оны басқаша айтып қорғамаған. Мұжықтың ішіне кіргізген өзің емес па, өзің қондырған дұрыста, хәкім қондырса бұрыс па деген қазақтың надандық бетіне басып санаған. Ресейді отаршыл саясаты болмағанда өзінің аталарымыз жерді орыстардың қолына бермегенде уақыт өте келе бар байлығымызды надандығымыздан орыстарға беріп қоямыз деп қорыққан. Және де жастарды тәрбиеге шақырып болашағымызды көркейтейік деп сауалнама берген. Ахмет Байтұрсынұлы орыс ақынының аудармашысы ғана емес, ол дүниежүзілік тарихы үлгілері әр елде өз классиктері барын ескерсек, ол барлық дүниежүзілік ақындардың өлең жолдарын, мысалдарын аударған. Крыловқа ауысқан сюжетте әр ұлттық халықтың ұлттық характерін ашап білуін төл шығарма болып қабылданды. Крылов біздің заманымызға дейін әртүрлі мақалдар мен мысалдар жазған. Ол мысалдары орыстық мән-мағынасын ашып көрсете алмаған. Және де оның мысалдарының көбісі мақалмен толтырылған. Оның мақалдармен толтырылғандықтан оны Ахмет Байтұрсынұлы сөзбен айтып жеткізген. Мысалы, қасқыр мен қозыны алып қарайық. Осындағы қозы да қасқыр да таза қазақтың қозысы, қазақтың қасқыр. Қасқырдың сылтау тауып қозға тиісуі, мүсәпір қозының қорқып жалтаруы, қасқырдың қалай ақталса да құтқарамай оны жеуге ниет қылуы. Араздығы бәрі қазақтың ұғымына тән. Бұлаққа су ішуге жалғыз келген қозының қатерге ілігуі. Ал саған әлде кеу, әлде құда, сүймейді қой атаулы мен жүдә, я бөлең, я жиенің, я нағашың, әйтеуір саған ұқсас еді ғода. Бұл өлең жолдарында қазақтың туыстық қарым-қатынасының сырларын ашылады. Бөріде артық дейміз несін? Бұның несі Крылов? Бұл жолдарды оқығанда Крылов ұмытып қалып, көз алдында Ахмет қана тұрды. Таза қазақтың өлеңі Ахметтің өлеңі де жырлайды. Ахметтің өшпес мұрасы. Ахметтің әлеуметтік шындықтың ақыны екенін анықтай түссек, маса жинағы 1911 жылы жарық көрді. Жинақ туралы Міржақып Дулатов өз өлеңдерінде, Ахмет өлеңдерінде ғашықтық туралы, әйел туралы, табиғат туралы жырламайды. Онда қанатты көпірмен сездерге құрылған өлең үлгісі де жоқ. Ахмет Байтұрсынұлы тек қана қазақтың мұң-мұқтажы мен қайратын дәріптейтін ұлы тұлға. Жат жақта жаратқан күзеттіріп, жақынмен ырылдасып, иттей
дейді. Қандай образ жарықтаған күзеттіру бүкіл қазақтың әрекетсіздігін байқамай жинақтаған ақын. Қазақтың мұқтажы мен қазақтың сана-салтын дәріптеген ақылды да тұлға ол Ахмет Байтұрсынұлы.